Aktobe Qalalıq Ortalıq Meşti ısınadı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. El-Adab-ül Mufrat. Atının özü aytıp durganday, Müslüman kişinin kündelikte ömür tirşiligindegi adepteri, ahlaktarı jayındağı kitap. Bu kitapta İmam Buhari yazıp çıkan. İmam Buhari'nin ömürüne toxtalatın bolsaq, 194 yılı Hicret'ten Buhara'da dünyaya gelgen 256 yılı ömürden ötken. İmam Buhari'nin şın ismi Muhammed ibn İsmail. Muhammed bin İsmail. Alayda ol kısı başa alemge, başa İslam alemine Buhari degen lakabatpen tanılıp ketken. Buhari'nin, İmam Buhari'nin jastayından yerte köz janarı көрмейтін болған екен. Анасы Алла Тағалаға көп дұға жасап, жалбарынып, Алла Тағаладан сұраған екен. Уа жаратқан Аллам, ұлымның көз жанарын қайта көретіндей етіп бергін деп. Көп дұға жасаған екен. Күндердің бірінде ұйықтап жатқан кезде түсіне Ибрахим алейхиссалам кіреді. Имам Бухаридің анасының түсіне. Былай дейді: "Уа пәленше, сенің ұлың үшін жасаған көп дұғаларыңның себебінен Алла Тағала дұғаңды қабыл алып, ұлыңның жанарын көретіндей етіп берді" деп тіл қатқан екен. Уақыт өте келе шынымен де Имам Бухаридің көз жанары қайтадан көретін болған екен. Міне осылайша бала кезінде әкесінен ерте айырылған, анасының қолында өскен İmam Buhari және оның үлкен ағасы болған Ахмет есімді, анасы болған үшеуі бір күні Мекке шаһарына қажылыққа аттанады. Сол жаққа барып қажылық амалдарын, фарздарын жасап, біткеннен кейін анасы мен ағасы елдеріне оралады. İmam Buhari сол жақта қалып, ілім жолына түседі. Міне осылайша ілім жолына бастап hadisleri жаттап 16 жасына келген кезде İmam İbn Mubarak'tың және де İmam Уақиғтың кітаптарын жаттайды. Және де 18 жасына келген кезде ат-тарих атты үлкен еңбекті жазып шығады İmam Buhari. Бұны Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның қабірінің басында Мәдина шаһарында қараңғы түндерде айдың жарығыменен жазып шыққан екен İmam Buhari. Және де İmam Buhari'дің ілім алу барысында көптеген елдерге сапар шеккен, солардың бірін Ибн Хаджар Ал-Асқалани деген кісі былай біздерге жеткізеді İmam Buhari'дің айтқандарын. Дахалту илә Шам, мен Шам еліне бардым, ва Миср және де Мысыр еліне бардым, уал Джазирата Marratayn және де Arap jazirasına бардым 2 рет, ва илал Басрати 4 маррат және де Басраға 4 рет бардым, ва ақамту бил Хиджази 6 ауам және де 6 жыл Хиджазда қалдым, ва ла ухси кам дахалту илал Куфа Куфаға қанша рет барғанымды тіпті білмеймін дейді İmam Buhari. Ва Бағдада маал мухаддисин және де Бағдадта үлкен мухаддистермен бірге болдым деген сөзін İmam Buhari'nin bizlerge İbn Hacer жеткізеді. Және де وقال حاشид ابن اسماعيل деген кісі كان البخاري يختلف معنا الى مشايخ البصرة وهو غلام. Жас кезінде İmam Buhari үлкен шейхтармен, машайхтармен пікір таластыратын болған. Жастығына қарамастан өте алғыр, өте зерек болған екен İmam Buhari. Сол деректерді біздерге жеткізіп атыр. Енді İmam Buhari-ді
мақтаған кісілер де өте көп болған. Солардың бірі Қутайба ибн Саид деген кісі Имам Бухариді былай дейді: "Жаластул фуқаха ва зухада вал убад". Мен көптеген фақихтермен, захидтермен, абидтермен бірге болдым, олармен бірге жүрдім, бірге отырдым. Фама райту мунзу ақилту митла Мухаммад ибн Исмаил. Мен солардың мен ес білгеннен бері Мухаммад бин Исмаил секілді ешбірін көрмедім дейді. Қутайба деңіз. Ва хуа фи заманихи ка Умара фи сахаба. Имам Бухари де айтып отыр, ол Имам Бухари өз заманында сахабалардың ішінде Хазрет Умар секілді дейді. Сахабалардың ішінде Хазрет Умар қалай ерекшеленіп, қалай орны білініп тұратын болса, Имам Бухари да өз заманында, өз уақытында адамдардың арасында дәл сол секілді өзінің орны, өзінің ерекшелігі білініп тұратын болған екен. Және де Имам Бухари Бағдатқа келген кезде сол жердегі ғалымдар бұл кісінің келгендігін естіп, сынамақшы болады екен Имам Бухариді. Бұл оқиғаны біздерге Абу Ахмад Ади деген кісі жеткізеді. Самиату айдата машайха яхкун. Мен бірнеше шейхтардың былай оқиға жеткізгендігін естідім дейді. Имам Бухари Бағдатқа келеді. Бағдатқа келген естіп, хадис ғалымдары Имам Бухариға сұрақ дайындайды. Қолдарына 100 хадис алады. Әлгі ұстаздар, шейхтар, мухаддистер 100 хадисті алып, 100 хадистің мәтіні менен сәнәдін, яғни рауи тізбектерін нестейді, бір-біріне араластырып тастайды. Сөйтеді дағыны 100 хадисті 10-10-нан 10 кісіге бөліп береді. Енді осы хадистерді алып, Имам Бухариға барып, сұрақ қып қойыңдар дейді. Әлгі 10 кісі Имам Бухариға жолығады, бір жерге кездесуге шақырады. Бір мәжіліс құрады, сол мәжілісте кездесуге шақырады. Уақыт келгеннен кейін Имам Бухари келеді, әлгі 10 кісі де келеді, 100 хадисін арқалап, және де сырттан көптеген сол мәжіліске қатысу үшін адамдар келеді. Имам Бухариға бірінші кісі келіп сұрайды: "Мына хадис жайында не дейсіз?" дейді. Бір кісіде 10 хадис бар. "Ла арифуху", мен ол хадис жайында білмеймін дейді. Әлгі кісі қолындағы екінші хадисін қояды. "Мына хадис жайында не дейсіз?" "Ла арифуху", ол хадис жайында білмеймін дейді. Үшінші хадисін қояды. "Ла арифуху", ол жайында ештеңе білмейді. Осылайша 10 қолындағы 10 хадисін қойып шығады. Сұрайды: "Бұның мәтіні білесіз ба? Сенеді, рауилер тізбегін білесіз ба?" деген секілді. "Білмеймін" дейді. Сонда мәжілістегі кісілер аң-таң болады. Енді Имам Бухаридің зиректігін, алғырлығын жұрттардан, көпшіліктен естіп жүр ғой. Енді соны көру үшін келіп отыр ана жерге. Мына оқиғаны көріп, сын айта бастайды. Имам Бухари, "Біз жаңылыс естіп жүр екенбіз" деп, ол кісіге сын айтып, кемшіліктер таға бастайды. Екінші кісі келеді: "Мына хадис жайында не дейсіз?" дейді. Бірінші хадисін қояды. "Ла арифу", білмеймін дейді. Екінші хадисін қояды. "Білмеймін" дейді. Үшінші хадисін қояды. "Ла арифу", білмеймін дейді. Осылайша ол кісіде 10 хадисін қояды, кетеді. Үшінші кісі келеді, 10 хадисін қояды. Төртінші кісі келеді, 10 хадисін қояды. Бесінші кісі келеді, 10 хадисін. 10 кісінің баршасына қойған сұрақтарына "Ла арифуху"дан басқа еш нәрсе айтпайды. "Мен ол хадис жайында ештеңе білмеймін" дейді. Әлгі кісілердің біткендігін байқап Имам Бухари болғаннан кейін ең әуелге келген кісіге барады. Барады дағына: "Сіздің бірінші хадисіңіз осындай, бұның мәтіні
осындай, бұл мәтіннің рауилер тізбегі осындай деп, рауилер тізбегін санап береді. Екінші хадисіңіз мынандай, оның рауилер тізбегі сәнәді осындай. Үшінші хадисіңіз мынау, рауилер тізбегі осындай деп, әлгі бірінші кісінің 10 хадисін сәнәді менен мәтіні араласып кеткен 10 хадисін қолына жинап береді. Екінші кісіге барады, 10 хадисін жинап береді. Үшінші кісіге барады, 10 хадисін жинап береді. 10 кісінің қолдарындағы хадистерінің барлығын, сорадағы 100 хадистің барлығын жинап береді. Мәжілісте отқан барлық көрермендер таң қалады сол жерде. Имам Бұхаридің алғырлығына, Имам Бұхаридің зеректігіне бастарын иіп, сол жерде Имам Бұхариді мойындайды. Міне, осындай сынақтардан да Имам Бұхари өткен екен. Бұған қосымша тағы да сынақтар бар. Қысқасы, Имам Бұхари жалпы өте алғыр, өте зерек болған. Енді кітап жайында тоқталатын болсақ, жалпы Әл-Адабул Муфрат бұл жеке бір еңбек. Имам Бұхаридің Әл-Джамиу Сахих деген сахихтер жинағы еңбегінде сол кітаптың китап бөлімдерінде Китабул Адаб деген бөлім бар. Әдеп жайындағы бөлім. Ол бөлімде Имам Бұхари 128 бөлім ашып, әдепке, ақлаққа қатысты 300-ге жуық хадис келтірген. Кейін уақыт өте келе ол хадистерге қанағат етпей, көңілі толмай, аздығына осы Әл-Адабул Муфрат деген жеке еңбекті жазып шығады. Бұл кітапта 644 бап бар. 1322 хадис келтірген. Және де 383 сахаба сөзі бар. Ішінде кітаптың сахих хадистер бар. Ең көбі сахих хадистер деп айтсақ та болады. Сонымен қоса хасан хадистер де бар. Және де дайф хадистер де бар. Бұл жердегі дайф хадистер амал етуге болатын дайф хадистер. Немесе тым шектен шыққан әлсіз емес. Амал етуге болмайтындай дәрежеде. Амал етілуге болатын ғұламалардың, мұхаддистердің електерінен өткен хадистер. Иншалла біздер келесі дәрісімізде бірінші хадистен бастап дәрісімізді жалғастыратын боламыз. Ва ахиру дуауна, әлхамдулиллахи раббиль аламин.